миссионер деген дүние бар. Бул миссионерлер кай улутка, жыныска, динге карамайт. Олардын өздөрүн белгилүү көздөгөн бир мүддөлөрү болот. Сол себепти де олар псевдошех деп атанатын да содан. Яны сиздин салтыңыз менен, дәстүрүңүз менен санаспастан сүйтүп, дурус эмес, бурус нерселерди үгүттөө аркылы халык арасында исламофобия туугузат. Ал сиз тарихи, мәдени гасырлар бою сабақтастық пен үйлесімдігін тауып келгенсіз, тарихыңыздағы, мәдениетіңіздегі ислами элементтерді қалай алып тастайсыз ішінен? Псевдо шейхқа барсаңыз, басқа бір ағымға барсаңыз да, сізді әдетте кез келген секталардың өзіне тартқан уақытта негізгі барлығына ортақ құндылықтарды айта бастайды. Мейірімді, махаббатты, кешірімді, жақсылықты, ізгілікті. Кейін барып, байқатпай, текесін жатқызып, өзінің идеологиясын жүргізе бастайды. Сіз оған тәуелді болғаннан кейін. Негізі, ислам бұл әдет-ғұрпыңызды қамтып жатыр, салт-дәстүріңізді қамтып жатыр, ұлттық дәстүріңізді қамтып жатыр, ұлттық менталитетіңізді қамтып жатыр. Ислам кез келген елге, мемлекетке, ұлтқа барған уақытта жергілікті халықтың салтымен, дәстүрімен үндестігін тауып, сол бейнеде шығады. Әрине, өзінің негізгі үстіндеріне қарсы келмейтін дәстүрдің барлығын сол халықтың кейпімен, қазақтың тақиясымен, өзбектің шапанымен, шешеннің үрдісімен деген сияқты сол әр ұлтта бір ислам, бірақ түрлі нақышта көрінетін содан.